Сәлем жиі сөз етіледің отандық жұлдыздардың өміріне шолу жасайтын Инстаньюз назарларыңызда. Бүгін Геннадийдің сағатын, Баянның реншін, Мұраттың іздеуін сөз етеміз. Отандасымыз Геннадий Головкин бірнеше күннен соң Дэниел Джейкобспен кездесу өткізеді. Оған қарағандылық боксшы тыңғылықты дайын, енді жекпе-жекті күту ғана қалды. Айтпақшы, Гена шетелдік компаниялардың бірімен келісімге отырыпты. Алдағы уақытта үш сүй белгісі бар сағат жарыққа шықпақ. Мұндайға Головкин қуанышты екенін жасырмады. Ендіше қолыңызға осы сағатты тағып, өзіңізді нағыз чемпион ретінде сезінсеңіз болады. Геннадан қуанышты жаңалық болса, Баян Есентаеваның көңіл-күйі жоқ. Өйткені жуырда шыққан қауесетке байланысты еліміздегі белгілі оқу орындарында қызмет атқаратын Сайра Шембаева қарсылығын білдірген. Ұстаздың бұл пікірі продюсерге ұнамады. Тіпті сол мектеп бағдарламасына Баян ханым есімі кіретініне де аса алаңдамайтынын жазған. Кейін түрлі мысалдар келтіріп, барынша жетістігін айтуға тырысты. Есентаеваның бұл қылығын әркім өзінше түсінуі мүмкін. Не де болса, түсінсеңіздер болар. Жарайды, әлі ақпақты күте. Мұнда Баян ханым мен Сайра Шембаева пікір таласып жатса, Сайхмазақ Мұрат Мұтырғанов өз шаруасымен жүгіріп жүр. Ол Павлодар қаласының әкімшілігінен таныстар іздеуде. Бәлкім қойылым қойғысы келіп жүрген болар. Егер керекті жанды тапса, аға, көке, қазақпыз ғой деген әңгімеден жіберейін деп тұрған секілді. Не дейміз енді? Тапсын. Ал Samsung компаниясы ешкімді іздемейді, біреулермен пікір таласпайды. Олар өздерінің оқырмандарына Samsung S7 Edge-тің ерекшелігін сөз етуде. Аталмыш смартфон түрлі өнердің салаларына шабыт алуға болатынын хабарлауда. Егер өзгерісті қалап жүрсеңіз, өзіңізге сатып алсаңыз болады. Толығырақ ақпараты Samsung KZ-тен таба аласыздар. Отандық жұлдыздар тағы қандай посымен қызықтырады екен? Оны әрине ертең білеміз. Бізбен бірге болыңыздар.